Героиня сегодняшнего выпуска – народная артистка Казахстана, оперная певица и прекрасная исполнительница казахских романсов, обладательница красивого, теплого, сильного голоса меццо-сопрано Бахыт Ашимова. Именно ее голосом поет песню о маме Бибигуль Тулегенова в знаменитом старом фильме-комедии «Ангел в тюбетейке». У Тулегеновой тогда был высокий хрустальный голос, колоратурное сопрано, а для этой роли режиссер Шакен Айманов и композитор Александр Зацепин хотели душевный, проникновенный тембр, и поэтому обратились с этой просьбой к Бахыт Ашимовой. У Бахыт Апай не было своих детей, все внимание и заботу она отдавала ученикам. Выйдя на пенсию, помогала оперному театру восстанавливать лучшие казахские спектакли, репетировала партии с молодыми солистами. Я помню, с каким удовольствием, со смехом она вспоминала забавные и интересные случаи из гастрольной жизни, с какой страстью она рассказывала о спектаклях и партнерах по сцене. Вспоминала многих артистов, которые работали с ней на большой сцене, и тех, кто пришел в оперный театр раньше нее. И очень огорчалась, что прошло какое-то время, и, к сожалению, уже успели забыть. И вот тогда Бахыт Апай просила меня по возможности напомнить и рассказать зрителям о выдающихся артистах, которые уже не с нами, но которых мы должны знать и помнить. Впереди новые съемки и новые выпуски «Перуен Сазы». И если вы хотите поддержать и оказать посильную помощь в развитии канала, ссылка в описании. Буду вам очень благодарна. Жду ваших откликов. Спасибо, что вы со мной, и до скорой встречи. Кезінде бәрде болады, қиыншылық та болды, жақсылық та болды, көптеген жерлерді араладық.
шамам келгенше өзімнің еңбегімді көрсетуге тырыстым. Оның енді қандай болды, қалай болды, оны енді сол кездегі көрермен қауымның өзі шешіп жатқан болар. Бірақ айтар сөйерде 30 жыл қызмет істедім. Мен қазір Елебеков атындағы эстрада цирк колледжінде мұғалім болып істеймін. Бұрын мен қыздар пединститутында 23 жыл онда да педагог болып істегенмін. Ол енді опера театрында істеп жүргенде екеуін қатар алып жүрген едім. Одан кейін сол 99 жылы театрымыздың бастықтары мені театрға шақырды. Мынау театрымыз жөнделгелі жатыр. Сон кейін жаңа көптен бері жүрмеген операларымызды қайтадан жандандырғалы жатырмыз. Соған келіп көмектессеңіз екен деп. Соған келіп 3 жыл келісім шарт бойынша жұмыс істеп, 2 операны жандандырып, ол Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсы менен Брусиловскийдің Қыз Жібек операсы. Сол жерде жастарға көмектесіп, олардың сол мен педагог репетитор ретінде, соңен ең аяғы сол режиссер болып кетті. Адам жас кезінде армандайды ғой. Енді жас кезінде, бала кезінде нені армандамайсың? Мен дәрігер болуды армандадым. Сонан кейін мұғалім болуды армандадым, журналист болам, ақын болам дедім. Мен жас кезінде бала адамдардың өзі әр нәрсеге құмар болады ғой. Бірақ жас кезінде мен өлең айтып, мектеп сахнасында да шығып, өлең айтып жүретім. Себебі менің әкемнің өзі ақын кісі болды. Өзі ән салатын, өлең жазатын, ол кісінің аты мынау халық ақыны деген кітаптарда есімі бар, өлеңдері бар, жинақтары бар. Сондықтан сол кісінің әсері болу керек, ән айтуды да жақсы көретін едім. Бірақ негізгі мақсатым мен әнші боламын деп ең алғаш ойлаған жоқпын. Мен көбін ойлайтынмын, дәрігер боламын деп ойлайтын едім. Oh,
52 жылы өзіміздің осы мынау Алматы облысының бұрын Қаскелең ауданы дейтұғын, қазір Қарасай ауданы болды. Сол ауданда Жетісу деген үлкен совхоз болды. Ол кезде ол Молотов колхоз деп аталатын. Сол жерде 7 жылдық мектепті бітірдім. 7 жылдық мектепті бітіргеннен кейін Алматыда ол кезде Мәншүк Мәметов атындағы қыздар педучилищесі болады бұны. Сол 52 жылы 7 жылдық мектеп бітіріп келіп, сөйерге педагогтық училищеге түсіп, енді оқи бастаған уақытта Қарашайынды бізді Қызылордаға көшіріп жіберді. Себебі барлық анау педагогтық училищелердің қыздарын бір бөлек, ұлдарын бір бөлек бөлді де, біздерді қыздарды бөлек со Қызылордаға алдырды. Оқып жүрген кезде айтты, сіздің келешекте әнші болам деген ойыңыз жоқ па? Консерваторияға келмейсіз ба деген сөздер болды. Оған енді мен онша көңіл аудара қойған жоқпын, бірақ оқу бітіргеннен кейін консерваторияға келдім. Келгенде онда да мүмкін театр факультетіне түсірмін деп келген болатынмын. Комиссияда отырған бір Куклина деген үлкен мұғалім болған екен сол консерваторияда. Сол кісі орнынан тұрды, менің қолымнан жетектеп, сен бер кел, бер кел деп, анау өтіп атқан нелердің бәрін, сен театр факультеті биыл алмайды. Екіншіден сен театр факультетін емес, ішқайды емес, сен тура вокалға түсуің керек деп, мені жетектеп алып келді. Содан мен келген жылы дайындау курс ашылыпты. Енді біз енді музыкалық дайындығымыз жоқ қой енді бұлай. Сондықтан сол дайындау курсында 2 жыл оқып, сонан кейін 5 жыл консерваторияда оқып, жалпы консерваторияда 7 жыл оқып, сол жылдары, соңғы жылдары театрға шақырды, театрда стажер болып жүріп, сонан кейін ақыр сол өзіміздің Қазақтың Абай атындағы опера және балет театрының жас әншісі болып сөйерді орналастым. Соны 62 жылдан бастап. Үлкен көпір болды қой, мысалы әсіресе біздің буындар, әсіресе менің замандастарым бірге келген, біз өзіміз бір топ буын болып келдік, ол мысалы үшін Нариман Қаражы кетіп, марқұм болып кетті Мұрат Мысабаев, мақта әншілеріміздің бірі еді. Сонан кейін Тоқтар Әдетбекова, Сәуле Құрманғалиева, сонан кейін Шолпан Тоқсанова, мен, оның ішінде бәріміз енді бір топ болдық. Ал енді қазір менің кейде бір күлкім келетіні, анау үлкен кісілердің болғаны ол біздердің енді былай жатқан уақытында мұрағат сияқты үлкен адамдар ғой енді. Ол кісілер біздің алтын қазығымыз. Бірақ солардың арасын жалғап, мына кейінгі жас буындарды жалғап, солардың ортасына бүкіл операларды ұстап тұрған біздің мына буындар еді. Біздің буындардың көбі қазір атаусыз қалды. Мысалы, мен айтайын десем, мысалы, Құрманбек Мұрзабек, қадым Гауһар Мұрзабекованың әкесі, ол деген өте бір жоғары мәнді әнші болатын. Ол қазірде, ол кісі тірі, қазірде формада, әйелі Тоқтар Әдетбекова, Мәскеудің Гнесин атындағы институтын бітіріп келген, ол кісі Біржан Сараны Жамановадан кейін айтатын сол болатын. Оның кейін Шолпан Тоқсанова. Бүгін Қыжбекті айтатұғын. Одан кейін енді Бибігүл апамыз келді. Ол кісі біздердің енді корифейлеріміз ғой. Ол кісіге ешқандай талас жоқ. Бірақ сол арасындағы солардың екі ортасында көпір беріп жүрген мына біздің замандастарымыздың осындай көп жағдайларда ескерусіз қалғаны менің жаныма батады. Ал енді менің өзім замандасым туралы айтатын болсам, олар деген енді мақтаншылар болды. Мысалы, Мұрат Мысабаев деген ол өзі сондай білімді мақтаншылардың бірі еді, марқұм болып кетті ғой енді. Ол және кішкене мінезі шатақ еді, шатақ болса да, өзі біреуден үйренуден ұялмайтын. Мысалы, ол өзі орысша оқыған мықты әнші, ал көбіне қазақтан қазақша тілі келмейтін болса, я болмаса, оны енді қазақша басқаша жазылады та, айтылғанда басқаша айтылады ғой енді. Ауызекі тіл деп айтылады, сонан кейін жазба тіл дейді, жазылғанда басқаша жазылады, айтылғанда басқаша жазылады. Солардың бәріне ылғи өзі келіп маған айтатын, баха дейтін еді, баха, мынау қалай айтылады.
баға, мынау қалай айтылады, жазылғанда былай жазылыпты, ал сен айтқанда басқаша айтасың, ал біздікі былай болып жатыр. Сонда мен енді қазақтың тілін жақсын білем деп айталам, себебі өзім мектепті қазақша бітірдім, училищеде оқып жүргенде менің негізгі мамандығым мұғалім болатұғын. Сондықтан да мына тіл жағынан да, менің пән жағынан да өзім былай жаман оқыған жоқпын, тілді жақсы білем деп ойлаймын өзім. Сондықтан көп жағдайларда сол екеуміз мылай творчестволық қатынаста болдық. Сонда мысал үшін ол басқа мысал кейбір енді болады ғой, недер, ой, ол да менімен бірге қызмет істеп жүр, одан сұрағанша мен өзім аққа үйреніп алам деп жүретін адамдар болды, бірақ ондай емес еді ол. Ол үйренуден ұялмайтұғын. Сонша үйреніп, Абайды да көптеген әлгі оқығанда, жазғанда сол келіп айтады, баға, мына жер қалай айтылады, мынаның несі мағынасы қалай деп, тіпті жаттап алу емес, соның мағынасы, сөздің мағынасы қалай деп сұрайтын адам еді. Ондай әншілер әрине қазір өте аз. Мен өзім енді ол соның кейін бірақ қатал еді, қатал болғанда өзі қандай білсе, өзінің басқалардың партиясында, басқа өздерінің мынау сахнада жүретін партнерларынан сондай талап етеді оған. Біз айтамыз, әй, сен өзің шаруаңды білсеңші, біз өзіміздікін өзіміз айтамыз, сөйтіп жоқ болмайды, бәріміз бірдей таза айтуымыз керек деп жүретін сондай фанатик әншілер болды ғой енді. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
Еркегали Рахмадиевтің Алпамыс операсын қойып жаттық жаңадан. Қойып жатқан уақытында әрбір композитор өзінің басты кейіпкерін мықты болуын қарайды, қалайды. Сонда баритондар көп енді ананда, мынанда бәрін айтып көріп жатыр. Сонан кейін ал не тай шыққанды Шораған Беталиев айтты. Ол кезде Шораған Беталиевтің басқа тай шыққанды айтатын кісі де болған жоқ. Ол өзі бір сұмдық талантты, актерлік жағыда күшті, сұмдық мақта әнші болатын. Сол кезде бір күлкілі жағдай болды. Бір сахнамыз ремонтқа жүріп, ана осы әлгі Панфилов паркында, онда бір эстрада болатын. Далада сүйірде оркестрмен бір репетиция жасап жаттық. Сонан кейін келді. Барлық енді баритондар әлгі онда бір состав болмайды, екі состав болады, екі топ болады. Бірінші топ, екінші топ, себебі өзі айтып отырады ғой сол. Сонда қарап жатыр. Сол уақытта кім тай шыққанды енді керемет етіп, сұмдық өзінің мәніне келтіріп айтып жатыр Шора. Сөйтсе кім Еркеғали Рахмадиевич айтады: "Ай, мына Шора аузын бақадай ашып менің Алпамысымның тұқымын құртатын болды ғой." Сонда өзі ойлап отыр. Өзі сонда оның жазған операсынан ана жағымсыз кейіпкер күшті шықты. Ана неден көрі басты кейіпкерден жағымсыз кейіпкер күшті болды. Ал сондықтан да сол күштілікті басқа баритондардан ең мықты сол ненің Алпамыстың өзінің деңгейінде алып шыққан жалғыз әнші кім болды? Мұрат Мұсабаев болды. Соның бәрі біздің менің бүгінгі достарым, менің замандастарым болатын. Солардың қазір енді жиі-жиі беріліп атады, ойлап кейде қарап отырсың тезбе. Апырмай, біздің ана жолдастарымыз анандай партияны айтып еді ғой. Мына жолдастарымыз мына партияны айтып. Енді ылғи аналарды айтады, сонда айтады, бізден кейінгі буындар айтылады. Одан кейінгі жастар айтылады. Сонан кейін үлкен адамдар айтылады. Ана ортада ешқандай бір уақыт болмаған сияқты. Ол біздер. Ал біздер деген ұзақ уақыт, былайша айтқанда 25-30 жыл деген ол үлкен, әлгі орысша айтқанда промежуток времени. Соның бәрін ұстап тұрған біздің мына буындар болатын. Мен осы жағына келген уақытында кейде ойлаймын, бұл қалайша тарихтан түгел бір поколениені, бір буынды түгел сызып тастауда қиын болатын шығар өнерде. Я біреулер атақты болады, біреулерге тез келеді, бірақ солардың бәрінің бір бұрауы болып тұратын ана үлкен буындар мен тіпті қазіргі талантты жас буындарды жалғастыратын үлкен көпір болады. Көпірден жақсы өтпесең құлақ баласың мысал үшін, иә? Сол көпір біз болатынбыз. Сондықтан мен өзіңе үлкен рахмет айтам. Осындай анда-санда болса да қолыңның келгеніше соларды еске түсіріп, осындай адамдарды болған екен, біз соларды есімізге сақтап қалайық дегендей. Енді қанша өмір сүреміз оны бір Құдай біледі ғой енді мысал үшін. Бүкіл искусствоның ең нағыз енді ауру жері осы. Сол қазіргі жүріп атқан, сол бұрынғы келе жатқан жүк, бұрынғы сол кезде істеліп қалған істер. Ол Ерекең айтқан дұрыс, біздер сол кезде біздер жұмыс істеп жүрген кезде бір жағынан композиторлар жазып жататын. Композиторлар жалғыз опера жазып жататын, романстар жазып жататын, әндер жазып жататын. Соның бір жағынан шығып жатса, бір жағынан соны айтып жататын. Бір былайша айтқан уақытта өнер соншама шұғыл бірінен соң бірін тіпті елдің демалатын уақыты болған жоқ. Сондықтан ол кездегі өмір өте бір қызық болды. Біздер сол жазған кезде өзіміздің әлгі атақты Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсымен қатар, Алпамыс Еркеғали Рақаевтың Алпамыс операсы, Қамар Сұлу операсы, Садық Мұхамеджановтың Ай Сұлу операсы, көптеген опералар жазылып жатты сонда. Сонда қазақ труппасы болып екі бөлінетін біздердің опера театрында. Кейін ғой бірігіп кетті де, әншілердің біразын қысқартып, бірақ труппа болу керек деп жасады. Ол да дұрыс шығар, бірақ ол кезде көрермендер көп болатын. Қазақ операларының өзі, опера санының өзі 11 болатын. Мен ойлаймын, қазір ойлап қарасам, сол кездегі істелген жұмыстар,
сол кездегі айтылған романстар әндердің барлығы тіпті классика болып қалды. Қазіргі кезде мен енді мынау көп композиторлардың көп жазып жатқан шеңесін көрмедім. Жазады, бірақ солардың бәрі көшеде айтылып, емесе біреудің құлағына тезгіріп жатқан әнді көрген жоқпын. Себебі барлығы былай қарасаң, енді орысша айтқанда как бы одно слово сочетание, и там каких-то мелодий нет, мылай енді орысша айтқан уақытында. Сонан кейін, сондықтан да мынау тыңдармандардың құлағына кірмейтін болу керек. Енді рок деп жатты, долда өзінің заманында туған дүние ғой, ол да керек шығар. Бірақ менің қазіргі кейінгі жазып жүрген жас композиторлардың біраз әндерін байқап жүрмін. Көбіне солардың әндерінде біздің мына ұлттық интонация кетіп бара жатыр. Ұлттық интонация жоқ. Мысал үшін бір әндер бар, менің авторын да білмеймін көбінің. Солардың кейбір әлгі бұрылып келетін әндердің бір жерлерінде тіпті қарақалпақтың әні деп қаласың. Е болмаса өзбектің әні деп қаласың. Басы қазақша басталады та, анау бұрылма жерлерінің бәрі қарақалпақ па, өзбек па, түркмен па білмейсің. Бірақ біздің ұлттық интонация емес. Сол үшін мен қазір ішім ауырады. Айтатын болсам, қазір енді біздің көп жастарға менің тілейтінім, сол тілдің тек қана қалай жазылған бойынша айтпай, соны қалай айтылу керек, әнде қалай айтылу керек, соны жастар көңіл аудармайды. Айтыр қалай жазылса, солай дұрыс қазақша. Былай айтсаң, мен дұрыс, сөздер дұрыс. Бірақ әлгі әнге келген уақытында бір дыбыстардың қосылып кететіні болады. Екі дауысты дыбыс келсе, біреу түсіп қалатыны болады. Сондайлардың бәрі мынау әнде көп әншілерден мынау әсіресе эстрадада көбі әлгі орыс тілді балдар ғой. Соны білмеймін, біреу түземей ме? Ал енді қазір тіл мәселесі көтеріліп атқанда, әсіресе ол тіл не арқылы жетеді? Тек қана өнер арқылы жетеді. Алдыменен өнерде тіл таза болса, содан кейін барып басқа жерде тіл тазарады.